Италияның солтүстігін су басып жатыр. По және Танара өзендер арнасынан тасып, Пьемонт аймағындағы қалаларды шайып кеткен. Екі тәуліктің ішінде жауын шашынның жарты жылдық мөлшері жауды. Бәрінен де Гарессио қаласы қатты зардап шеккен. Шаһардағы үйлердің төменгі қабаттары су астында қалып, жүзеген адам қауіпсіз жерге көшірілді. Бұдан басқа аймақтағы темір жол қатынасы бұзылып, бірнеше тас жолы жабылып қалды. Жергілікті билік орталық үкіметтен тасқынға байланысты төтенше жағдай режимі жариялауды сұрап отыр. Еуропалық комиссия Италияда ауа райының өзгеріп, нөсер жаңбырдың үздіксіз жауатын осыдан 10 жыл бұрын ескерткен еді. Себебі халқымыздың жарты бөлігі тасқыннан зардап шеккен аймақтарда тұрып жатыр. Бұл өңірдегі климаттың өзгергенін байқатады. Сондықтан ауа райының жаңаша құбылғанына тез арада бейімделіп адамдардың амандығын ойлаған абзал.